«Один дома два». Затерянный в Нью-Йорке. Ты уже собрал свои вещи? Да. Әдеттегідей таспамен жазылған аудиодыбысты айналдырсаң, ол ізделінді жеріне тура келіп тоқтайды. Питер бір ғана тоқ көзін ажыратам деп, бір жолата үшеуінде суырып алды. Сосын сағаттың тыққышын тоқтан суырса, ол шатасып уақытты қайтадан туралау керек екенін түсінбейтін Питер тас қасырынан тікелей осы жаққа келе салыпты. Оның үстіне былтырғы оқиғадан соң үйдегілер сағатқа қатты көңіл бөлудің орнына жатқанша оның қуып тұрған ешқайсысы байқамай қояды. Дұрыс қой, енді ертесіне кім кешігіп оянып, көрермендердің толқуын күшейтеді, атаның да алжуы алға шауып береді. Үйде 1045 адам ұшу болып жүр, ал ол ванна есігін ашып қойып әндетіп тұрып шомылып жатады. Кевин базды жұдырықпен ұрардай оқталады. Сөйтсек жай ғана итеріп жіберген боп шығады. Попробуй переплюнь меня, вонючка. Осы мезетте барлығы Кевиннің жексұрындығын қолдап, дыбыстап айтылған сөзді 1-2 метр жерде отырып ешкім естімейді. Тиісті жаңалық жазылған газет дәл тиісті үйін шұп тауып келеді. Әдеттегідей толған айсыз кино болмайды. Көздер желкесіне қашқан жүргізушілер мүсінді соғып тоқтауын әлі қоймаған. Ал бірер минуттардан соң сол мүсін өз орнына қайтадан тұра қалады. Кеш оянған кезде эмоцияны камераға қарап шыңғырып көрсету керек екен. Ты возьмешь мою сумку? Возьмешь сумку? Питер сөмкені өз қолында ұстап жүрмей, баласына беріп қояды. Сосын ол жайлы тек Флоридаға жеткен кезде ғана есіне түседі. Өйткені Кевин Нью-Йоркта адасып кетсе, керек жарағын өзі алып күн көру керек. Питер, шынында сценарийді оқып алдың ба? Былтыр Кевиннің үйде жалғыз қалу шекемізге тиіп, биыл одан көз алмай қолынан жетектеп жүреміз бе? Жоқ, бәріміз бір ауыздан қашып, оны халық көп жерде адастырып кетуге тырысамыз. Екінші фильмнің қызықтығын ойлайық та құрсын. Әкесінің қасында бүкіл бауырлары жүгіріп бара жатқанын байқаған Кевин көзін ала бере адасып қалып, Питерге ұқсайтын басқа біреудің артынан жүгіре бастайды. Алайда оның қасында ешкім жоқ, өзі ғана жүгіріп бара жатуы Кевинге күмән тудырмайды. Және ол да тура сол сәтте Питер сияқты рейске кешігіп, сол сияқты асығып Кевиннің шатасуын ыңғайлатады. Сосын ол ұшаққа кіру дәлізіне өтіп кетеді, секунд өте келе сол әрекетін қайтадан орындайды. Уверен, что в этом самолете твоя семья? Да, мой папа пробежал туда, а я налетел на эту леди. Баланың осылай былдырлауы оны билетсіз салонға кіргізіп отырғыза салуына әкеп соғады. Билетсіз ұшатындарға алтын сырға. Видишь свою семью? Да, вон мой папа. Сол уақытта ол бейтаныс адам бері қарамай, оқиғаның қызықтығын одан бетер күшейтеді. Сосын әдетте мейрам күні орын болмайтын ұшақта Кевин үшін бос орын табыла салады. Аң-таң болуды камераға қарап көрсететін тағы бір кейіпкерді белгілейміз. Следующий рейсом 176 до Нью-Йорка. Стюардесса 176-ші рейсті хабарлайды, радар оттаған екенсің деп 226-ны көрсетеді. Странное чувство. Что мы что-то забыли? Отырғызу басталғанда ешкімді түгендемеген атанаға қошеме тұрамыз. Нью-Йорктың үш әуежайынан да қаланы осында етіп көру мүмкін емес. Аэропорт қаладан алыс болады. Баланың терминалда жалғыз жүруі әуежай қызметшілерінің біреуін алаңдатпайды. Егер бала жалғыз жүрсе, оны қауіпсіздік қызметіне апарып тапсырады. Ол үшін әуежайдың арнайы нұсқаулықтары болу керек. Кевин қолғап киіп отырады да секунд өтпей оны шешіп тастайды. Сонау марқұм боп кеткен бүкіл әлемдік ойын-сауық орталығы деп аталатын ғимаратта мейрам күні туристер көп болу керек. Бірақ кино түсіреміз деп бүгін оны жауып тастапты. Где-нибудь в другом месте. Кейіпкердің айтылған сөзі келесі кадрда қарама-қарсы көрінісін табады. Таныс ба? Екі қылмыскер тез арада есі көріп қоймай тұрғанда көліктен түсіп кетпей 2 сағат әңгіме айтып отыра беруін жалғастырады. Ұсқынсыз кейіпкер басында зұлыми түр жасап көзімізді алдай тұрады, кейін жағымды досын айналатын ереже бірінші фильмнен ұрланған. Бас кейіпкер мен зұлымдардың үлкен мегаполисте бір жерде кездесіп қалу ықтималдығы 100%-ға тең. Оны қойшы, атақты Плаза қонақ үйінде кетіп бара жатып, соның басқарушысы Дональд Трамппен кездесіп қалудың ықтималдылығын енді айтпай-ақ қояйын. Үлкен кісінің даусымен отельді нөмір алу үшін Кевин өз даусын үнтаспаның ойсын кідірту арқылы келтіріп алады. Олай мүмкін емес, өйткені Кевин дыбысты жазарды қазу сияқты жылдам сөйлеген жоқ. Егер мұндай дыбысты отель қызметшілеріне естіртсең, оны мас адаммен шатастырып тұтқаны қоя салар еді. Ол аздай Кевин құмалағын шашып жіберіп, телефон диалогының қандай болатынын алдын ала біліп сөйлеген екен. Кевин, сценарийді оқып алдың ба? Шынында айтшы. Нью-Йоркқа күндізгі 12-де қонған Кевин бір-бірінен алыс орналасқан бүкіл жерді қаңғырып, соның бәріне 3-ақ сағат уақыт жұмсаған екен. Артқы планда жасыл ыдыстың қасынан тағы бір ыдыс пайда болды. Но Кевин не знает, как пользоваться кредитной картой. Кейіпкердің айтқан сөзі тағы қарама-қарсы әрекетке ие болады. Мне 10 лет. Былтыр ғана 8 жаста болған Кевин өзіне ұялмай 2 жас қосып қартайып алғысы келеді. Плаза қонақ үйінде бассейн болмайды. Суға осылай секірсе қалайша тұрсый бетіне қалқып шығуы мүмкін. Әй Кевин, сүңгігенде оның бұтынан көк тұрсыйды көрдік қой. Нөмір қызметшісі ыдысқа балмұздақ кілегейін толтырып салады. Уақыт өте келе ол азайып қалады. Ал вазада тұрған Раушан біресе ұзарып, біресе қысқарып тыным таппайды. Президенттік деңгейдегі люкс нөмірді кез келген қызметші тіміскілеп жүре береді екен. Көзге быт-шыт көрінетін көлеңкені шын адаммен шатастыруға бола ма? Оны енді мына
таксиден сұраңдар. Және диктофоннан шығатын нашар сапалы дауысты кәдімгі тірі адамның дауысынан қалай ажырата алмағанын да сұрауды ұмытып кетпеңдер. Кевин осы манипуляцияның бәрін бөлмеге кірген мезетте 1-2 минутта қарастырып үлгерді ме? Әлде нөмірді біреу тіміскілейтін алдын ала сезді ме? Телефон нөмірде кей жерінде әріптер жазылып кетеді. Пиццаны ашып тұрған қызметшінің алақанында пеш бар екен. Терминалда ұрланған картаның ұрлық екенін экранға жазып шығармайды. Ол жай ғана төлемдерді болдырмауға жететін. Үстілерінен түрлі киімдердің шешіліп жатқан тұрғындардың сабырлығына қарағанда денесі қозғалып өздері ұйықтап жүрген көрінеді. Что, какой план? Когда все уходят домой праздновать? Вылезаем из наших домиков, вычищаем кассы и спокойно уходим отсюда. Отличный план, Гарри. Тонау жоспарын басқа жер құрып қалғанда елдің көзінше ойыншықтарының арасынан бас шығарып бөлісу керек екен. Мегаполиста ойыншықтар дүкенінде кассадан ұзын кезек байқамаймыз. Өйткені кейіпкерлердің тыныш әңгімесіне ешкім кедергі жасамау керек. Гарри мен Марф тонап жатқан дүкенге қазір кім келіп қалады деп ойлайсыңдар? Әрине Кевин. Және олар дүкеннен шыққан кезде Кевинді көздерінің дәл алдына ыңғайлы орналаса қалады. Үлкен мегаполис тағы шағын ауылмен теңесті. Қолдан түсіп кеткен карта мен ұлғайтқыш шыны келесі кадрда сол орнынан жоғалып кетеді. Шашылған моншақтар кадр арасында жиі шоғырланып орналасады. Ақылды Кевин ақымақтығын қосып, ұрылардан қашып келе жатып, оларға өзінің тұратын жерін көрсетіп қояды. Ұрылар Кевиннің қай есіктен шығатынын біліп, сценаристерден шпор ала бастайды. Марвин баланың қалтасынан билет тауып алады, алайда ол билет ұшаққа отырарда жерде шашылып шатасып, Кевин сол бойы билетсіз кірген еді. Бағана қаланың басқа нүктесінен көрген әйелді тағы бір жерден кездестіріп қалмайтын шығармыз енді. Бұл үлкен қала ғой. Ош шеш. Ақылды Кевиннің бойынан тағы бір ақымақтық. Жақын маңда кез келген полиция бөлімшесіне барып, әкешесі келгенше күте тұрудың орнына, бұл киноның хронометражын созып, режиссерді мәз қылады. Флорида дейтін америкалық штаттың телеарналары испанша сайрайды екен. Мы едем в Нью-Йорк, быстро! Транспорттық байбалам кезінде Кейт баласын жалғыз өзі барып іздеудің орнына барлығын шұбыртып алып шығуды жөн көрді. Әдеттегідей айқайласаң жетіп келетін кинотаксилерді белгілейміз. Мына кісі біртүрлі екен. Адамды көргенде бірінші үстіне кептер жамылып тығылып отырады, сосын ақырын тұра бастайды да қорқынышты түрмен елге қарайды. Тағы ол анча-мұнша емес қаланың ең мықты ғимараттарының бірінде дүниеде екен. Ал ол кіретін кезде ешқандай күзет, ешқандай жұмысшы байқамай барлығы соқыр болуға тырысады. Оркестрдан шығып жатқан әуен тек кейіпкер сол жерге қараған кезде ғана ойнай бастайды. Ал қалған уақытта кейіпкерлердің диалогы тыныш өтсін деп оркестр жатып ұйықтап алады. Қыс мезгілінде қоңыржай белдеуінде ай бұлай қақ төбеден көрінбейді. Многое может сойти с рук, но не советую вам связываться с детьми. Енді дәл қазір Кевин полицияға хабарласады деп ойлайсыңдар ма? Қатты армандық беттік, ә? Түзу орналасқан құбырмен Кевин өрмекші адам құсап қалай оп-оңай шығуы мүмкін? Барлық терезе есіктері жабық және жарығы сөндірілген пәтердің ішінде газет оқыса да жарай береді. Түк жоқ пәтерден Кевин фломастер тауып алады. Алысқа барып әуре болмас үшін тұзақ құратын пәтер байқаусыз да ойыншықтар дүкеніне жақын жерде орналасыпты. Фотоаппараттың жарқырауын қосып әйнектің артындағы адамдарды түсірсең, бейне осылай анық шығады дегенге сене қоймаспын. Гарридің ұшып кеткеніне қарағанда Марвин өте қатты семіріп кетеді, немесе Гарри өте қатты асып кетеді. Бұл шет түскен денеден үндемеген көліктің дабылын дыбыс режиссері қай жаққа тығып қойғанын сұрағым да келмейді. Қолды көтере жасасаң жетіп келетін кезекті кинотакси. Ты сбрасываешь нам свой фотоаппарат? И мы тебя не тронем. Ә, фотоаппаратты не аласың, одан да суретті сұрасай. Фотоаппаратты алғаныңмен суреті бәрі Кевинде қалады ғой. Көрсетілгенде биіктіктен кірпіш шекеге түссе, Марф оны жастыққа теңіп, сондайдың төртеуін күтіп алуға қарсы емес. Мүмкін бір жолата үстіне танк тастап көреміз. Әрбір комедияда аудың арасы азапталып, аузы аңырап айқайламаса, ол қызық болмай қалады. Сатыдан жасыл сұйықтық ағып Гарридің шекесіне жабысады. Бірақ мына жерде Гарри сатыдан алысырақ құласа, сұйықтық оның аяғына жағылу керек еді ғой. Марф көз алдындағы еденді байқамайды. Өйткені ол жерде әлі камера кеп түрген жоқ. Сосын едені жоқ пәтерді реконструкциялау үшін оның құрылысшылары қалай жұмыс істейді? Қанат өсіріп аламыз деп ойлады ма? Физика өле бер. Бір орында тұрып тайып құласа, кенеттен белгісіз бір инерция пайда болып шет жаққа сырғанайды екенсің. Гарридің үстіне құрал саймандар құлаған соң оның артқы фоны шамалы өзгеріске ұшырайды. Адамды тоқтартса, оның бұлшық еттері тырысып, ауызды бұлай аңқитып аша алмас еді. Кино көріп отырып арасында мультфильм көргіміз келіп кетеді. Екінші фильмде Гарридің басы өртенбей қалады деп уайымдап отырғандар бар ма? Уайымдаудың ешқандай қажеті жоқ. Шапканы шеше салуға бола ма? Несі қызығын? Унитаздағы керосин лап етіп атылған соншалық бөлмені бір сәтке отқа бояп жібереді. Бірақ Гарри қалай унитаздың екі шетін ұстап тұр, солай жарылыстан соң иесінен танып қалмай акробаттық шебермен әлі мақтанып тұр. Ағаштың жарығы астыға қуалап жарылады, келесі кадрда үсті жағына ауысып кетеді. Артқы фоннан жабық тұрған есіктерді байқаймыз. Бірақ Марф төмен құлағанда сол есіктер ашық қалған еді. Мынадай ауыр жарақаттардан соң кейіпкерлердің мазарын санап шаршап кеттім. Сөре текпе-жекпен төмен түссе, көлденең құлап сырғанамай, түп-түзу тұра беруін жалғастырады. Это что за шоу? Екеуінің топас болған соншалық, бер жақындап келе жатқан заттың
даусын естіп шет жаққа қашып кетпей, бір орында тұра беретіндеріне таң қалам. Кевин енді полицияға қоңырау шалуға кірісті. Ал бағана фотоға түсіріп алған соң, бірден соны орындау үшін бойындағы Джон Крамерлік ұстанымдар оны қатты мазалаған екен. Кейбір жерлерінде Кевинді басқа дублермен ауыстыра салғанын байқаймыз. Гаридің қолында бағанадан бері тапанша болса, онда неге Кевинді көрген кезде атып тастамады? Рейтингті ойлады ма? Әдеттегідей зұлым атып тастар алдында өзінің қызыл тілді шешендік өнерін көрсетіп тілін шайнап тұрады. Ал ол өз кезегінде соңғы сәтте аман қалуға кеп соғады әрине. Фейерверктің қатты дауысына үркімейтін құстарды бірінші рет көріп тұрмын. Әй, полиция келгенде құр Гарри мен Марвин жату керек еді ғой. Біз ракета ататын және шоқ шашатын екі түрлі пиротехниканың көрінісін байқаймыз. Алайда Кевин тек бір ғана түрін жаққан етін. Это он заставил меня спрятаться в магазине, чтобы украсть все детские деньги. Оны сендер қайдан естідіңдер? Әй, бұл әңгіме тек сатушы мен Кевиннің арасында болған жоқ па еді? Кезекті мейрам күні халық толып жүретін алаң кинода карантинге қамала салады. Дункан осыншама сыйлықтарды үйге ешқандай дыбыссыз тып-тыныш әкеп кіргізіпті. Кевин бүкіл Нью-Йоркты аралап әуре болмасын деп қонақ үй бейшара жүретін жерге жақын орналасыпты. Жалпы планда құстар әйелдің басында отырады, басқа ракурста оларды таппай қаламыз.